Sonumen. Üçüncü кезеңге келіп жеттік. Сын сағатына түсетін бүгін төрт қатысушымыз бар. Ол Сәкен, Қағарман, Айгерім және Айза. Және үшінші кезең тағы да ойын. Тек қана осы төрте ойнайтын ойын. Бұл ойыннан жеңімпаз атанған қатысушы қауіпті аймақтан шығады. Және қалған үшеуінің арасында, құрметті көрермен, өздеріңіз таңдайсыз. Қайс қатысушы жобадан шығуы керек. Bir sözümün айтқанда, bu oyunun neticesinde bir katsuşu özün kaupta aymaqtan şıxaruğa mümkündük aladı. Sonumen, iki türlü doptar var. Ortada mına su toltırılgan kutular var. Jäne oyunun şartlarını tüsündüre keteyin. Endi iki kız iki jigit koy. Menin oyumşa ädil bolu üşin äweli iki jigit bir-birimen jarısu kerek, sonun keyin iki kız bir-birimen jarısu kerek. Jäne iki oyundan jeñimpaz bolgan finalga çıkkan ekeu bir-birimen jarısıp naqtı jeñimpazdı anıqtaymız. Oyun şartları oñay. Barlıqtarın kişkentay kezderinde krestik nolik oyunun oynadıñdar, ya? Bir sözben aytqanda bir sızıqtı tolığımen öz tüsündegi Doppen toltıru kerek. Kim birinci sızıqtı toltıradı, sol jeñimpaz. Bırak sızıqtı toltıru üşin, mına jerden laqtıru arqılı toltırasıñdar. Jäne oyın şartı, jerge tüsüp barıp kutuğa tüsse, esептелмейді. Birden kutuğa tüsü kerek. Eger mına jaqqa tiyip barıp, mına jaqqa tüsetin bolsa, esептеледі. Bırak jerge tiymeu kerek, eñ bastısı. Tüsünüktü me? Және мына жерде әділ болу үшін бұл сұрақтар бәрі бір қойылады. Нұрсұлтан, мынаны ұста. Мен мына жаққа дейін барам. Қанша? 170. Жоқ, ақ сызық. 170 сантиметр. Дұрыс қой, а? 170 сантиметр. Енді Мадина, бәрі әділ болсын. Мына жақтан мына жаққа дейін де санаймыз. 170 сантиметр. Яғни ара қашықтық бірдей. Ойын шарттары түсінікті. Дұрыс қой, а? Ендеше алғашқы боп кімдер жарыссын? Жігіттер ме, қыздар ма? Жігіттер деген қол көтеріңдер. Жігіттер деген тарап басым сияқты. Ендеше Қағарман Сәкен ортаға шығыңыздар. Сұрақ болып тұр да. Аха. Ұтылған адам яғни келесі тарап қауіпті аймаққа шыға ма? Ұтқан адам қауіпті аймаққа шығады. Ұтқан адам қауіпті аймақтан шығады, яғни жобада қалады. Ұтылған адам ары қарай шығып кетуі мүмкін. Түсінікті ғой? Ал, ендеше Сәкен дайынсың ба? Дайын. Қағарман дайынсың ба? Орныңа бар. Кел, Сүлфа, кім бастайтын? Сүлфа, кел. Сен баста деп жолын беріп жатыр. Ал, ендеше Сызықтан ары шықпаймыз. 1 2 3 кеттік. Сен. 1 түсті. Түспеді. Нұрсұлтан бере саланан. Бұл да түспеді. Түспеді. Түсті. Түспеді. Екіншісі түсті. Қаһарман жол берме. Қаһарман. Давай, ұстап ойнасайшы. Түспеді. Қаһарман, ұстап ойна. Түспеді. Түсті. 2-2. Сәкен жеңді. Қаһарманның жеңбеді. Бір сөзбен айтқанда, Қаһарман ұтылды, Сәкен финалға шықты. Қошемет деп қойсақ болады. Енді Сәкен екінші рет финалда ұтатын болса, жобада қалады. Қаһарман қауіпті аймақта. Сонымен жалғастырайық. 12 ма? Енді қыздар қалды, я бізде. Айза. Екеуі жоқ. А, біреу болды. Айза және Айгерім ортаға шығыңыздар. Айгерім, давай! Айгерім! Ал, дайынбыз ба қыздар? Кім бірінші? Айза? Тоқтаңдар. Үй, тоқта деген түсінбейді екен. Жарайды, бастап кетті. Айгерім жауап бер. Болмады. Болмады. Асықпа, Айгерім. Жақынына, жақынына, лақтырса, жақынына. Айгерім. О! Түсті.
түспеді. Асықпаңдар. О, Сәкен жинап отыршы осылар. Салмады. Әкел. Айзан жанкерлер, Айгерімнің жанкерлері қайдасыңдар? Айза, давай, Айза. Қыздар біраз тұратын сияқты ғой бұл жерде. Айза, екеуін қатарынан лақтыр. Айза, екеуін қатарынан болмайды. Енді тағы біреуін лақтыр. Ах, болмай қалды. Айза жауап бер. Болмады. Айгерім. Болмады, Айза. Біреу. Бір. Айгерім. Айза, түспеді Айгерім. О, Айгерім енді біреуін түсірсе, жеңеді. Айза. Жауап тастады. Айгерімдікін жауап тастады. Айгерімдікін жауап тастады. Түспей қалды, сәл қалды. Айгерім. Түспеді. Түспеді. Айгерім сызықтан аспа. Болмады. Айзанық да болмады. Айгерім. Сәкен алып келеді. Рахмет. Айза сенікі, кезек. Түспеді. Болмады. Айгерім. Болмады. Қыздар жылдамда тыңдар кішкене. Айгерім. О! Айза. Айзадан жабу керек еді ғой. А, блин. Айгерімде бұл жерде қазір екі мүмкіндік бар. Я кидаю сейчас, да? Я Айзаның кезегі. Болмады. Ана жаққа түсірсең, жеңесің. Немесе мына жаққа. Немесе мына жаққа түсірсең, жеңесің. Түспеді. Кішкене қалды. Бір жолы жабылды. Айза бір жолын жауап тастады. Енді Айгерім қалай болса да сен мынаны жабуың керексің. Айза жапса, Айза жеңеді. Айза. Айза финалға шықты. Қошемет деп қояйық. Ал, бәрін жинап аламыз. Сонымен финалға шыққан Айза және Сәкен, е? Иә. Иә. Ал, дайынсыңдар ма? Қанша, 12 ма? 12 болу керек. Айза, сен тарабыңды ауыстырасың ба? Жоқ, ұтқандар таласады. Қыз бастасын. Сен ордыңа отыра бер, Айгерім, сен қауіпті аймақтасың. Сонымен ақтық мәреге шыққан Сәкен және Айза. Кім жеңіске жетеді, сол қауіпті аймақтан шығады. Түсінікті ғой, иә? Яғни қазір финал. Айза бастайды. Ал, кеттік. Бір. Бір. Тимеді. Екі. Ада. Болмады. Нет. Болмады. Айза. Айза жап. Дайте мячик. Болмады, Айза. Жап ана жерде. Асықпа, асықпа. Сәкен. Сәкен Оспан. Бұл иммунитет ойынынан жеңіске жетті. Және төрттіктің ішінде енді жоқ. Яғни жобада қалады. Сәкен жеңіске жетті. Менің ойымша бар ғой, Сәкен айласын тапты мұның. Кәдімгідей. Ең жақын тұрған жерлерді неге жаппайсыңдар? Қиындатып, алысқа атып. Жақ, мерімізде логика, логика керек екен. Сұрас жауап тастау керек. Алдындағыны тез салады екен, арттағылар сәл секіріп кетеді анау. Иә. Доп папір көшік сияқты ғой. Ұзақта болғаннан кейін түсіру керек. Эфирден кейін бізде ойнап көрейік. Иә, бізде ойнап көрейік, кім жеңеді деген. Иә, тұра тұр, тұра тұр қазір. Сәкен өзі пысық. Жеңіске жеткен жігіттің түрін қараңдар. Ал,
Ендеше, құрметті көрермен, қауіпті аймақта қалған үшеуі бар. Ол Айза, Айгерім және Қаһарман. Осы үшеуінің қайсысы жобадан кету керек? Енді сіздер шешесіздер. Үшеуінің де жаңағы есімі аталған Stories біздің бір болайықтың ресми парақшасында, сонымен қатар біздің сайт арқылы дауыс берсеңіздер де болады, Google форма арқылы. Және дауыс беру басталады, дәл осы сәттен бастап дауыстарыңызды беріңіздер. Дауыс беру нәтижесі 2-3 күннен кейін жарияланады, осы аптаның соңына таман. Және сол дауыс беруден ең көп дауыс жинаған қатысушы жобадан шығады. Кім кету керек? Қаһарман, Айгерім, немесе Айза, айтарларың бар ма, Қаһарман? Мен кешегі айтқанымдай, көрермендер, я, мен сіздер түсініп тұрмын, қимайсыздар мені. Бірақ менің өз таңдауым, мен жобада шынымен өз отырып, бұл уақытқа дейін бақытымды іздедім, алайда бұған дейін енді бірақ өзімнің жоспарларыма байланысты жобадан өз еркіммен шынымен кеткім келеді, сол себептен мені барынша қолдап дауыс берсеңіздер риза болатынем. Және Айгерім өзінің жұбы бар, Айзаның да жұбы бар, Жанғалимен, сол себепті екеуі осы жобада әрқарай өз бақыттары үшін күресуі тиіс. Сол себепті маған дауыс берсеңіздер деймін. Маған дейді Айгерім. Мен барынша шынайы болған қалаймын, әділетті болған қалаймын. Мына жерде Қаһарман мен кетті деп маған дауыс беріңдер деп емес, шынайы халық қай адам көргісі келмейді, соған дауыс берген қалаймын. Егер де ол мен де болсам, онда маған да шынайы әділетті болсын. Аха, Айза. Я Қаһарманның негізінде нағыз ер азаматтың ісі, және де өте жомарттық деп айтам ба қалай. Шынымен де Қаһарман екі қызға жолын беріп, мен кете сала екі қыз қалып бақытын тапсын деген бұл үлкен жақсы іс. Сол үшін де мен Қаһарманмен қолдап Қаһарман кете салсын деп айтам. Сол себепті Қаһарман кете салсын дейді Айза, бірақ енді Қаһарман айтты екен деп дауысыңызды өзгертуге мәжбүр емессіз. Қай қатысушы кету керек деп ойлайсыз, сол қатысушыға дауыс беріңіздер. Дауыс беру бүгіннен басталды. Ал көмекшілер мыналарды жинап алуға болады. Біз жалғастырайық. Қошеметпен әрине. Және жалғастыру үшін осы бір болайық шаңырағында қай қатысушымен қоштасамыз деген мәселенің төңірегінде болған ойын ғой. Қазір қай қатысушы шаңыраққа келет деген мәселені талқылауымыз керек. Яғни дәл қазір бос қалған екі орындықтың біреуі